Кеше кешкисин Асар шагын ауданында жол-көлүк окуясы тиркелет. Мында Opel жүргүзүүчүсү кичинтай баланы кагып кеткен. Жүргүзүүчү дереу жедел жардам чакыртыпты. Бул жака алып келдик. Баланы, бул бала тирек эле болсо керек. Скорге звонады, детский больницага. Келген жок. 25 мүнөттөн кийин мен өзүм звондадым, алмады. 30 мүнөттөн кийин бирок келди скорый. Жардамдыңыз болсун ба? Неге екені белгісіз, оқиға орнына келген жедел жәрдем бригадасы ауыр халдегі баланы жарақат бөліміне алып келген. 3-ші сыныпта оқитын бала осында көз жұмады. Қазіргі таңда қайғылы оқиғаның мән-жайын анықтаушылар анықтауға кірісті. Тағы адам қағу фактісі сағат 20:30 шамасында Бекжан базарының маңында тіркеледі. Мұнда Nexi жүргізушісі қыз баланы қағып кеткен. Жәбірленуші дереу ауруханаға әкетілген. Адам соққан көліктің жүргізушісінің құжаттары да түгел емес көрінеді. Мұны жәбірленуші қыздың әкесі айтып отыр. Қызыңыз жағдайы қалай қызыңыз? Қызымыз жатты, мен сізге алып кетті, білмеймін не болған. Факт, что он без доверенности берген. Когда передавали, вот эти машины, документ передавали, сказали, у него нету доверенности, все. Потом пришел это хозяин никто, брат не знаю. Все. Со айтеден сол. Басқа ештеңе демеймін. Аман болсын. Бізге аманшылығы керек. Баланда қинау керек емес. Қазір көреміз, экспертиза көреміз оны. Қалай көрсетеді? Может, пиво ішкен, может, арақ ішкен. Онсы да бар. Просто обидно, да, обидно. Байтұрсынов көшесі мен Төреқұлов көшелер қиылысында BMW мен Шкода көлігі соқтығысып қалған. Көліктерге айтарлықтай материалдық шығын келіп отыр. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Мұндағы жүргізушілер мәселені өзара шешіп алуды жөн көрді.